Үлгілуден үйренген ұтат, жақсыны көріп кәдеге асырғанның жөні бөлек. Қазталов аудандық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімі заманауи технологияларды енгізу және оны бағбандарға үйрету жұмыстарын ұйымдастырып жүр. Соның бір айғағы Қараөзен ауылында тәжірибе алмасу семинары өткізілді. Оның жұмысына ауылдық округ әкімдері мен жергілікті бағбандар қатысты. Басқосудың басты тақырыбы бау-бақша өнімдерін тамшылатып суару әдісін меңгерту. Бақша егуде жақсы нәтижеге қол жеткізген Қараөзен ауылының тұрғыны жас кәсіпкер Мадияр Исатаевты атап өтуге болады. Биылғы жылы Мадияр маңғыстаулық бағбан Оңғарбай Сардарбекпен бірігіп өзен жағасынан 1 гектар жерге бақша дақылдарын еккен. Екеуі ақылдаса келе, бақшада егілген дақылдарға тамшылатып суару әдісін пайдаланып, жаңа әдісті жүзеге асырған бағбандардың ісі алға басып нәтиже беруде. Осы бір тиімді тәсілді кеңінен насихаттауға бағытталған семинар табиғат аясында Мадияр жеке кәсіпкерлігінің егістік жерінде өткізілді. Тәжірибелі маңғыстаулық бағбан Оңғарбай Сардарбековтен үйренер тұстары көп болып шықты. Бәрін көрсетіп отырмыз бүгін шегесіне дейін. Мұны келешекте азаматтар пайдаланса жастар. Көп өнім алады, оңай технология. Мына ақша шығарып алу керек, бастап кету керек. Ал білем деген, көрем деген жігіттерге мен келіп көре беруге болады. Өте оңай технология. Тамшылатып суару көкөніс және өсімдік шаруашылығында қолданылатын тиімді және үнемді әдіс. Бұл тәсіл әлемнің барлық дамыған елдерінде қолданылып келеді. Жаңа технология еккен өнімнің тамырына тікелей жетуін қамтамасыз етеді. Суды да үнемдеуге кепіл болады дейді бағбандар. Біздің Қазталовка ауылды округі мен Тереңкөл ауылды округінің жағасына тұрасын тұрғындардың кейбіреуі айналысып жатыр, мышымда тағы сол сияқты. Сондықтан мен осы тәжірибеден сол үлгі алып, мына келген жігіттерден бәріңізді сол шама келгенше бақша егуге шақырамын. Бақша еккен тұрғындар бұрынғыдай суды шелектеп тасып, немесе арық қазу азабынан құтылады. Су екі есеге үнемделеді. Семинар кезінде аталған әдістің тиімділігіне түбегейлі көз жеткізілді. Қатысушылар алдында оның іс жүзінде қалай жүзеге асатыны айтылып, көрсетілді. Бақшадағы көкөністер көктеп, өрімде бере бастаған. Әсіресе қияр молынан шығып, ауыл халқына қолжетімді бағамен сатылуда. Бұл жерде жалғыз бау-бақша емес. Жеміс теректерінде отырғызу жоспарлануда, себебі үлкен өзен қасымыздан өтіп жатыр. Суға ешқандай бізге жаңа қиыншылық жоқ. Ауыл тұрғындарды, басты мақсат ауыл тұрғындарды осы еңбекпен айналысуға жаңа шақыру біздің міндетіміз. Және халықты өз өнімдерімізден қамту басты мәселе. Семинар барысында басқа да бақша егу технологиясы кеңінен әңгіме болды. Ауыл бағбандары осындай семинарлардың жиі ұйымдастырылуын қалайды. Ал жергілікті әкімдік әрқашан қолдау көрсетуге дайын екендіктерін айтады. Лұқпан Елеу, Мейірбек Бисекешев, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.